Ерен сен енді ата жолын анау басынан бастап білесің ғой, 2005-тен бастап білесің. Содан кейін сол түгіздерде сен келген уақыттарда мен 2 кітап жазып шығарғанмын. Соны алғашқысын сол ауылға алып барып әуелі көрсеттім, шығармай тұрып. Ауыл оқыды, оқыды да айтты. Маған енді мен ата жолынан не беремін кітап шығаруға. Жарнама 25 мың ба 22 мың ба сондай жарнама беремін деді, басқа не жоқ деді, өзің көресің деді, шығарамын десең деді. Сосын бірақ мынаны түзетеді. Мен неге деп едім, бұл жұрттың бәрін сынап жіберсің деп, мынау тұрған бірдеңе ғой деді да. Сосын ойланып қоядым, жолдан кеткен өзімнің көңіліме ұнамайды, неге түзеймін мен деп. Содан сол қалпыменен алдым да, құдам редактор болды да. Сөйтсе ол да ойлап деп, мынаның ішінде бір көп нәрсені қаттырақ айтып жіберген. Бұны қысқартайын деп та өз студенттеріне мен институтта сабақ береді бір жағынан. Мен институттан негізі студенттерге берген ғой, ал менен кәмпеуін білетіндерім бар, иә оны мынаны осындай осындай нең дұрыс ұстанды, сөйтсе оны қайта келіп тұрып бәріне болмайды, компьютер жауып қалады деп тұр, қайта қайта. Сосын анау еврейлер бар, өзі соған кітап шығартады ол мына онкологияны. Соған апарып бергеннен кейін еврейлерді айттым шақырып алып, о мынау не кітап, біздің аппаратымыз бәрін бұзатын болды деп та. Қысқартайық десе тоқтап қалады дейді да. Солай қылдым, көрдің хикмет сол кезде болды. Сонымен сол қалпымен шықты. Енді ол ауыл өзі байқалмаған, оның ішінде мен былай деп жазғанмын бірінің ішінде. Ауыл бір өзі ата жолын көтере алмайды дедім да. Бұл мүмкін емес дедім. Оның қасына азаматтар жинау керек деп, көмек беру керек деп сөйлеп жазғанмын ғой. Сөйтсем оны қатындар бәрі ой тоқып берген ауыл жамандап деп, соңынан басталған кітаптың бәрі ордалардан лақтырыпты ғой, шығарды. Сонымен кеттім ау. Сөйтіп осы екінші кітапты жаздым, оны шығардым шамалы немен. Үшінші кітап, төртінші кітап шығармадым, үшіншіні не қылдым да. Соны қойдым енді, ол қиын екен да, жұртқа оқымайды, әр жерге тастай салады, жұртқа таратамын, тегін тараттым, қаншама ақша кетті. Сосын шаршап қойдым. Содан кейін не қылдым енді, сөйтіп күтіп жүрдім, содан кейін не керек? Неге таратпадым болдым, мынандай файлға салып алып, файлға жасаймын, қаншама принтерін жақтым. Принтердің оны несі болып алдым, өзім жаңағы жөндейтін шебері болып алдым. Барабан керек па, не керек па, Алматыда қай жерде не бар, әйтеуір арзаннан сатып аламын да кәдімгі. Соғасынан сасып кетеді краска өнімі, таңертеңнен кешке дейін келді кәдімгі. Қоя ма ол не, ол енді үлкен не емес. Сөйтіп болса, қай жерде ата жолын жамандайтын болса, сол жерге кәдімгі Данахан деген шәкім бар, соған апарамыз, оқыңдар мынаны деп. Қалай кітап бар ма енді? Одан қайда бар, азық шықты ол, қалды әр жерде. Сөйтіп әйтеуір сөйтіп жүргенде бір оқыды, бір не қылды, шамалы ата жолын жамандау деген тоқтады, қорқа бастады. Ана қырында ақпараттың аты ақпарат қой, ана аралықтар аян береді, жетелейді қанша деген. Сол кезде мына Мұхтар Шоқан, Дулат Исабеков, анау деген ешкім бұрқын, қай жерде не бар, ғариболла есімге дейін барып алдына отырып айттым мына. Мына кітап біздің философия мектебінің сол кезде директоры тұғын. Соған барып мынау біздің осы ата жолын кітап, сіздер талқылаңыздар, біз осындай түк түсінбейік, айтмаң неғып жатыр, қинап жатыр деп. Сосын отырып та айтты, мынау қарап отырып, мен дейді білімім қандай деп, инженермін дедім мен. Бірақ алла тағала осындай деп осыншада мынау отырып айтады, мен дейді бұны түсіне алмаймын деп. Неге дедім, біз совет үкіметінің кезінде тәрбиеленгенбіз дейді да, бұны түсіне алмаймын деп. Күні қарибола есімі сол айтты, философ па? Оны енді мына арықтанушылар соған берейін деді, құдай ат дедім. Сонымен не керек, сол мына ақпарат дұрыс таралмады, ауылдың кезінде сонда қолдау болмады, айналып келгенде ана ақпаратқа қайта қайта аянмен көрсетті, ауылды келіп отырады дейді, ана мен ана қағаз неғып отырамын, ауыл оны оқып отырады, сондай сондай аянмен көрсете бастады да, біз күтіп жүрдік, қайда барайтын деп, бүкіл несін бәрін біздер түрген ата жолын деп. Сонымен не керек, ақыры өзіне кетіп жатты. Енді қара енді оған дейін сенен 2005-тен бастап ашылдың, иә 2005-тен бастап ашылдың ба? 2005-те, иә. Енді қарап отырсам мен енді сендерді білемін ғой, сол сендер ол кезде жастаусыңдар, шамалы жіңішке едің, мен қазір енді тобысың бірақ салмақ жаңа. Нағыз кәдімгі еркекке былай нағыз бата бердіңдер да. Бірақ мен сендер сол кезде бір тәрбиелеуге бір алып шыға алмадым да, ана қатындар оны қойып кетеді, жолдан кіріп кетеді, олар енді керемет не алады да, сол көбінесе сол ана қатындар қалай дейді соны. Бірақ олардың отырып алып өзімен келісіп алады да, анау бата шығаратындарын жасанып жататын сол кезде білетінмін, зерттеп мазақ қылып жүрдім сол кезде. Арасан қорасан атаның басына барған кезде қасымдағы есіп өтті білесің ба,
Айшаның ордасынан қалған адам тағы басқа кімнің қасында жүр ғой, көбіне ауылдың қасында жүр, алғашқы нерім ғой, ал 5-6 адам біреу. Сол екеуміз жүріп айттым, анау көрдің ба, екі аққудан не отқан? Яғни біреу аралдың әйелі, біреу сандығаш телжеңіне дайындалып жатыр дедім де, ертең көресің деді, бір менен бастайтын шығар дедім де, ой сен де қайдағын айтасың деді де. Сол маған қолы таңертең тұрғызып алды да, бата берген кезде тоқ берген деп шығарып алды да, мені сойып тағы. Мен көрдім бе, осындай бір жағдай болды. Мен ауылға қарадым, жақтасам ба деп, үндеген жоқ. Сол кезде ғана ішінде дік ете қалды, ай мынау бір тереңдеп кетті ау деп. Бірақ мен бір сол аңғалмаймын да қашан неғанша. Ана қашан әбден сосын мен қашатын болады деп ана деп. Солай жүрдім да әбден адам мезі қыламын да, мазақ қыламын, неше түрлі не қыламын, ана сөздерін жаттап аламын да, ана сандуғаш болайын ба, не болайын ба деп жұрттың көзінше айта салам да, ой батамын бүйтіп деп, мен де бүйтіп бата бере аламын деп сөйтіп не қылатын тұғым да. Мен көрдім ол кезде бар не мынасына еркектің батасын шығару керек та, бірақ еркектер тақып алу керек. Міне қазір енді кеше кім екеуміздің бижан екеуміз айтты, мен 7 атамды көтердік деп. Ол енді барлық нәрсе, мысалы сен физиканы қанша меңгергенмен математикадан хабарың жоқ болса сенен физик шықпайды ешқашан да. Сен математик болып қанша не қыла бер, сенен физиканы мынандай білсең сенен ойшылдық шықпайды да. Адам барлық нәрседен хабар болу керек та. Қазір мына біздің қазақтағы мына математик нелердің бәрі жақсы ғалымдардың бәрі, оларда анау тегінде тұр да, қазақша өскен жан жақты мектептен база дұрыс, ойлау қабілеті дұрыс, қазақ тілі дұрыс, жалғанып тұр орап тұр. Сосын осы керемет болып кәдімгі өздерінше бір не отыр да, айналып келгенде сол немен байланысты тегпен. Мен көрдім соның қазір мына осы ата жолында баталардың бәрінің өзінің жүйесі бар, ол бағана сандық өлшемі бар. Мен сонымен ұстап аламын, мен көбісі құпиясын айта бермеймін де, оп оңай бір сәр бір ақ сөзін ұстап алуға болады да. Енді қазір сен мысалы соны кіммен екеуміз бижан екеуміздің арамызда әңгіме болды, мен айтамын ол өзі ол өтірік айтпайтын жігіт дейді. Айтым ол өтірік айтқан жоқ, оған айтқыздырады. Әулиелердің өзі талай неден құлаған ғой, сыйлап көп көрген әулиелер құлаған. Оған біз кімбіз? Ол заманмен қазір бұл заманмен ол перлік, сен ішкен жеген тамағың, сенің анау ортаң бәрі ақпарат кіріп алады да, сол бәрі саған анау ақпарат қосылады да, өйткені ол тәндегі тазалықты қажет етеді. Қазір енді қара міне сен деймін, мынау мысалы мынау тұрған саған сырқат белгісі қойылды, енді сен сұңқарсың. Айналып келгенде сенің дәрежең қазір бижаннан да мына кез келген елдің ана аққуларың да биік болу керек та. Мен өзім өйткені еркек адамда әйелдер сияқты әйелдердің ішегі 1,5 есеге ұзын. Әйелдер ешкі дейтін не болатын сол ғой, ішегі ұзын. Оған әйелдердің кезінде қанша анау көп арам тамақ жегенмен де әйел улана бермейді да, жүре береді соның ішінде сақтап. Ал еркек тез уланады, ана арам тамақ қылған еркек ағылдың ғана не қылғанның өзі сол уланған. Міне қара сендер, жын құтқыншақ дейді, өңештің сыртына жабысқан өрістік тікен бар. Ол деген сөз мына жұтқыншақ өріс, бүкіл сөзді неғылатын жұтқыншақтың өрісі ғой сол. Сенің жұтқыншақ өріс болды ма, бол деген, саған енді тікен бар, саған ақпарат болып майыс осылай пер беріп тұр. Пер деген термен байланысты, терің бұзылған. Енді сен жүр жерден неғыла бер, ана ақпарат тық көп жібереді ана. Ананы сөз деп шығарып кет. Бұл тұға ғой. Ау, тұға. Тікен бар тұрады ол, дұға деп ол көбіне ғой, омыртқа белге оралып тұр дейді. Яғни ол не, омыртқа белге тұрған ол жылан тұрған, оны шешу керек. Оны кезде байқайсың өзің, белің ауырады, өрге ауырады, иә, ол қаяқтан пайда болады? Ол бірінші мына некесі жыныстық қатынастан болуы мүмкін. Я бір қанша таза болғанмен де қазір көп әйелдердің бәрі бол айтады, ешқандай мен еркекпен қатынасқан жоқпын деген дейді, бірақ ана шалбар киеді, басқа не қылады, ана белін алады да оны орап алады да, сол бірақ еркекке жалынбауға ұқсайды. Ол 100%. Өйткені бала кезден етек не қылмағаннан кейін әйелдердің бәрі жатыр қараланып қалған, соған жылан оралады. Е болса ана тілі сөзі не қылады да, сол жылан еркекке ауысады, киім ауысады, киім сол сондай сенде белінде оралып тұр. Ол немен байланысты? Ол енді сенің белінде оралып тұр ма, сен 7 атаңнан жоқ белің үзіліп тұр. Мына белде чип болады, сол чип сенің үшінші төртінші өзің атаң жалғанып тұру керек. Міне ол сол жалғанып егер сол үзілді ма, қалған атаңдар үзіліп қалады. Артында үш аруақ өз атаңнан жүреді, оң жағында мына неженден жүреді, нағашыменден жүреді, жаңағы қайын жұртынан, сол жағында нағашы жұртынан жүреді. Еркектер, әйелдер енді басқаша. Оған енді дейді мына тағы дейді мына не дейді, бас терісінде жұқалық бар, ол деген сен жалаңбас жүргенсің, басты жылыстамағансың,
Яғни сен бас терісінде жұқалық бар, әлі толық неғылмаған, қалыптаспаған. Ол деген сөз енді саған жұлдыздан келетін ана қуат ақпараттар тежеліп қалған қазір тұр. Сен күтіп тұр да, ол аян, уақи, оның бәрі адам бас терісіне байланысты. Баста кие болмай, сен уақиын түзілмейді ешқашанда. Еркектің басы, мысалы еркек қан жалаңға жүрсе не болады, әйелдің басы жұқа, өткен әйел жаратылмаған төбеден уақи алуға. Әйел табандан алады, еркек төбеден ана жұлдызбен жалғаны. Маңда өзі еркектің қуатты болады да, сондықтан еркектің сенде бас терінде жұқалық бар. Сосын иық қарқылған жүгі жеңілдемей тұр. Сенде жүктелген нелерің қолден жүк, қаяқтан қол жеті адамнан келіп тұр сен. Ол шықайдың сол жүгін, сол жүгінді сен әлі тазарта алмағансың. Ол бірақ сен оның сауабың жоқ, сенің жоқтан емес, онда сенде тақауалдықтан болып тұр да. Ана жүк саған өтелмей тұр. Бұл өйткені бір әуле бабаларың бар, батырларың бар, сондай. Енді асқазан, ас ішектің арасында іркіліс бар дейді. Ол енді ол арамастан болады, не болады, іркіліс бар деген сөз. Ол ұстап тұр ол жерде, ол да шығару керек, оны енді бірақ, оның да бір несі бар. Алақан ағармаған. Яғни ол алақан ағару деген өзі, мен кеше айттым ғой жаңағы ағылдың қатқа алақанын, ағылдың мына мөр болған соң алақан ағарған соң өзі алақан тесіледі екен, алақан арқылы өңіреді. Сонда оның емшілік не қасиет деген, демсау деген өзі, алақанның өзін ағармаса, сен мысалы қолында қарауат бар, ана ағармаған, кез келген адамға демсалсаң, ана қарауат қосып өтіп кетеді да. Ол қазір осыны көп пайдаланып жатыр, соғасын ана аққулардан еркектерге демсалдырып, бір бірін араластырып жатыр, жынның қуатын араластыру. Мысалы сен біреуге демсалдым деген сен, болды бойы өзіңде қарауатты бересің, алмасаттым дейді. Анау жылдағы ана қарауатты өзің алып аласың, оған басқасын бересің, ол бағана жеңілдеп қалады. Бірден есесіне басқа нәрсені алады, ол бір күні ол тағы да ауырға пайда болады. Міне ол алақанның бір несі осындай. Сосын қарақан ата сенде дейді. Бұның ба, сенде қарақан атамен байланыс бар. Яғни енді тектік байланысы сен қарақан атамен. Ол тектік байланыс сен қандай жағдай болсаң да, сен жинақор болсаң да, бәрі сол таңаға демтіреді да. Ал таған солай бұйырып қойған. Ол заңды, осының көбісі түсіне бермейді. Қазір мынау аруақ жоқ, анау жоқ деп жүрген осы мына мас қапшы болсын не болсын, осылардың бәрі сол аруақтың арқасында жүр, тағдырына жазылған. Қарақан атам бес қажеті? Енді қарақан атам көп жағдайды әркімге әртүрлі болады, жамбастан береді, оң жамбастан кейде. Ол енді өзің ғана терің десе, мен мысалы менікі бөлек жұрттікінен. Жұртқа былай берсе, маған басқаша береді. Сосын кейін ауысып отырады өзің. Сосын мидың тілегей қабатында кебіңкілік бар. Сол баста жалаңбашты басыңды мені кептіріп алғансың теріңді. Енді сол мидың несінде тұр. Бұның бәрін енді бастығы жылыстау керек. Сіз түкті оятып батасында маған айтқан сендер тақияға ернесіңдер біз кезінде неге? Неге дейді? Тымақ. Тымақ кейді ма? Аты басқаша ойды. Бұрық келі бізді. Бізде құлақшын ұсатып айтты да, сондай кейімізде. Мен сөзді ойлаған, қолсында ұзаман деп оған деп. Қазір соған келіп тұр, мысалы мен қазір ғана үйде жүрімді, жалпы мен жаздың күн өзі, қыстың күнін бас кейін келді. Жаңадан базарға алып келдім, мен жылы, сондай деңіз, не оған күнін құрттығы оған. Сондықтан басты саған не оны керек, енді соны терлету керек, жылыстау керек, қалайда. Ана жұқа тақиян болмайды, қалайда басты жау керек. Ағзаға дұз жетіспейді дейді, міне. Дұз жетіспейді. Ол деген не? Қыз алма, дұз алма дейді да, біз дұзды негізі әйелдерін алуымыз керек. Мына әйел еркек, қанды көп жағдайда, мысалы бойдақ еркектерде, мына дұзы неғып кетеді да, дұзы жеңілдеп кетеді да, жетпейді. Дұзы жеңілдейді оған, бір несі болмайды, жол болмайды, әйелдерде қыз алма, дұз алма дейтінде, әйелдеріне қаннан шарап беру, не беру деген қазір осындай, мына әйелдердің өзінде болмайды, сондай қуат беретін әйелдер қазір жоғалып кетті. Оны осында біз ата жолдамыз. Сендер осыларды меңгеруілерің керек та, дайындаудан. Тоқпаншылық тоспай тұр дейді. Тоқпаншылығында тоспай тұр деген сөз майын, тіпшілік майын неғып кеткен. Түктібай атаның жетегі бар дейді. Енді ақпақшылық тежеліп тұр. Көрдің бе, мына қолын қаралғаннан кейін басынан деген сенде ақпақшылық бар да, бірақ ол тежеліп тұр. Жоқ қазір неде. Ол қызмет жасап тұрған жоқ. Тұла бойында кеуде тіске, кеуде тіс шымырлайды дейді. Бар онда кеудең шымырлай ма? Шымырлағанда арқамын ана алжақ мына неғып тұрады, түйіліп тұрады. Сол неғып тұрады. Ауыз құсы арамданған дейді.
ауыз бұлыс неден арындынан? Ол енді ол тамақ қонасыған сөзге бай болу керек та. Біреуді боқтасаң, денсаң, мысалы, саған ешқашанда боқ ауыз бұлай болмайды ешқашан. Мейлі қандай немесін. Мына осындай мына ауыз бұлыс ондан арындынан. Сосын ауыз бұлыс тазартқан қазір ана ауыздан теке сияқты сақал қойып мұрт қоймайды ғой. Мына мұрт көбінесе ауыз бұлыс тазартқан жоқ, жақ тазартады. Сондықтан мұрт қою керек. Мына кішкентай сақал қойып сол кезде ауыз тазарып тұрады. Анау қаншадан жүн сыртқа шығып тұрады да. Ана көп соны сақалмен деген қасиетін білмейді. Ауыз бұл сарамнан. Жылқын деп ерте мініске салса да бойға қуат қосылады дейді. Яғни сенің ненің мына жылқымен байланысты. Әр адамның өзінің сен сонда жылқыдан қуат аласың. Бір жерге барып айтыр жылқы мінуге. Бұлай-бұлай шауып мен. Маңдай көз толғасын айтыр. Жалпы сенде маңдай көз болған кезінде соң неған? Соң бәрі жалып қалған. Маңдай көз толық ашылмай тұр, яғни сен Құранға жалғанып тұрған жоқсың қазір. Құранға жалғанып тұрмадың ба? Әрине енді сенде ол бата да, не де оны адастырды. Осын қазір көп. Енді бұны саған бұны қазір мынау неге деп түсіріп әлі айтып отқан соң, қазір керемет менмін деген ақ бұл сұңқардан сені егіз өтіпі деп жағдайды. Ана іштерің неғым деді. Біз осылай салыстыра аламыз. Бұл тұрған ғылым. Мынаны қазір ешкім иелеп жатқан жоқ та, осы арқылы бұның ішінде сенің жасаған күнәң, бұның ішінде не бәрін кәдімгі шағып беруге болады да осы мынаның өзінен. Бірақ оны бізге тек сыртқы мынау тәндік тұрды да, әйтпесе кез келген ел білушіні, кез келген нені осындай сырғап беру ғой, оның ана бүкіл рухани өмірін ашып беруге болады. Міне жаңғылым деген осы. Қабырғада дейді, бұрынғы зақымыз бар дейді, дақтанып тұрған. Оны бағын. Сондықтан енді сегіз күн қосылуым керек. Тұз суға, бұрын тұзға нәсібесін оқисың да, шелекке салып жүр, сосын қосыласаң, бойдағының бәрін алып кетті тұз су. Сосын бір күн кірсамменен жағып-жағып, біраз тұрасың да, сосын барып шайнасың. Кірсам түсіну керек та, сол кезде диктегі нелерін алып шығады. Ана нелердің бәрі ашылу керек. Тұз су ма? Иә, бүгін. Негізі салқында болғанда дұрыс та ол. Салқында шығу ма соны? Иә, сол салқында тұрған дұрыс соны. Жылының өзінің. Сонда енді саған ғұмырың емісіп тұр, жеті біле төрт қылыш дейді. Сол кезде қайназарқтан айынмен ықтап өтеді дейді. Яғни бұл жерде қандай қазір? Сен қазір білмейтін қағида өзгерді. Қағида өзгергені мен сол кезде өзім бағаламаппын да. Арыстан баба ордасында жүрмін деп біз Құраннан сұратып, мен ақбұларды нигерияға дейін сырғап берсін қойдыртамын. Ана негрлер алдайды да. Мен осындай жетімедім не деп, мен алдап сұрап аламын, суретін сал деймін, суретін салғызамын, несін аламын да, алымды Құранға қоямын дедім. Қыздарға тапсырма беремін да, ақбұларға, ал енді сұрамды деп. Сатып алып береді, аналарға қайтадан жазған деді. Кейбіреулер мойындайды иә деп. Франциядан келеді басқаны, тұрақ жатындан. Сол кезде айтады ғой, сендерден ата жолында енді анау Америкаға неге дейін шығасыңдар деп. Сөйтіп жүрген кезде көрдім, араға енді Әбілспен бір күні мені кездестірді. Айт Мұхаммед пайғамбардың әруағы не болады деп Әбілспен бір кісімен кездестіреді деп бірден көрдім. Бір кісі деген Әбіліс қой. Сонымен Әбіліспен екеуміз кездестік, ал күресіңдер деді. Күресіп кетіп қалған кезде ол келді да тауық тамақтан ұстап мына жерінде әппақ мына таңертең тұрса мына тынатын ды соған өйтіп бүйтіп әйтеуір мен жеңдім анау оны. Сосын тұрдым таңертең оқып бердім, енді мен әйелдерден ұстаймын деп тұр да, әйелімнен ұстаймын енді. Не істейсің дегенде соны аңдып жүрдім. Ақырында солай болды. Сонда мысалы менің әйелім деген кез келген мысалы техникада келіп тұрмын, айтсам атыңа кім аты жөнің не алады да сенің мәшинең бүге шешігіне шағып береді да, қай жерінде қай жерді несі ақау бар екен. Мынау дұрыс па мінекей мынандай міне. Біз анау керуенге шығарған кезде шопырға әуелі мәшинесін айтамын, атың кім? Мәшинесін сұратамыз. Мәшинені сұратқанда мінандай мына жеріңді істеп алсаң ол айтып ой, ол жерді мен жаңадан салып қойғанмын дейді. Кеше мен иә өзім салғанмын дейді. Дәл сол жерді бұзылады ғой сол жолда. Сөйтсе дұрыс бұрамаған, дұрыс иә неғылмаған, иә бір нашарлықтың нені сайман салған болып шығады міне. Осындай осындай тіптен заводқа дейін сондай неғатын. Осылардың бәрі неғылды, сөйтіп сөйтіп те осындай алла тағала көтерді, оның бәрі бір адамнан пайдаланды, аруақтардың қолдауы ғой. Сөйтіп енді миым қасымда жүрген кез келген үйді бастап жүріп кітабының төртінші кітабының пәленші бетін қарашы деген кезде ана ашып қойған кезде өзім таң қалатынды онда. Әне жерде иә жетпей қалған сөз ба? Я бір сөз қатесі басылып кеткен болады да. Сөйтіп жеткізді ғой. Сөйтіп жүргенде бір күні келіп маған сондай айтып, "Бұны жер не түзетіп айт" деді. Жарайды дедім мен деді. Қарап тұрып қалсам, ол Шәкәрім атаммен байланысты. А Шәкәрім атам қатең жүгіру мүмкін емес, өйткені Құдай оны түзеп, солай қылып бізге Алла тағала беріп қойған жалға.
Сосын ойладым, бұл неге деді. Үндемей, та қайшы деді, та солай деді. Ә, дедім, бұнда бір деме бар деді. Сөйтіп жүрі енді қарамыз, Нұрғиса келеді, Бижан келеді. Ал сырқат берсін қойған кезде шалқасын сөтті. Ой, рас деді, бұл енді мынау құрғандар әшеме құны. Ол қойған кезде бүкіл сенің ана неге дейін кәні, бүкіл шап береді да. Тіптен ерексіп, оның нелерін бәрін ашып береді да оқамай. Пәлен уақытта мандай мандай дүнді. Сөйтіп аналар жұртты бәрі жеңіп, сосын айтты, енді маған айттым, менікі дұрыс емес дейді. Неге дұрыс емес дейді да? Жоқ, көр жұрттың бәрі ана шалқасын түсіп жатыр ғой дейді да. Мен айттым, мен шалқамды түсінде жүрмін, дұрыс емессің, қателескенсің деп. Үйгеміз қарамыз сөйтіп жүрген кезде, көрдің ба, келіп деген адамға тәкәппар салып жібереді ғой, мен білемін деп. Қазір ана ақылдарың бәрі соны беріліп кеткен де. Өйткені ата сауып тұр, ана жетелеп тұр деп. А мен осы деттеп көремін, сөйтсем, мына жында ана перді солай жетелеп екен де. Айтады қазір күнде көрдім. Ал мен ана не қылған кезде күледі отырып ана 7-8 жыл жындыларымен ұрын ғой. Не күлесің десем, қазір келеді ана пәлен келеді дейді. Я Нұрғиса келеді дейді. Ол қалай келеді дейсің. Оның киімі мынандай болады, мынандай болады дейді да, бір күлкілі бірдемені айтады да. Үйген келсін дәл сондай болып тұрады да, аман күлмесің ғой дейсің ана қазір. Соны ана сөйтсем, бұл қалай ойлайын ғой енді. Ананы қарасам ақыл есі кем. Бірақ айтқанын көрсең, сенің ақуыңнан жақсы беріп тұр да бұл. Ақуыңнан жақсы беріп тұр, міне. Міне сөйтіп зерттедім ғой, бұл қалай болғанда, қандай бұларда бір не болады. Сөйтсе оның өзінің қызметшілері осы перілер қызметшілері оның келіп тұрады. Солар сөйтіп сөйтті қазір ақуысын қалғанын бәрі қазір байлап тастады міне. Осындай нәрсемен байланды міне. Кері кетті, анандай қаралып неді, ақпаратты салып тұр, ана табанын бәрін ашып тастады болды. Енді менің әйелімде сол, ол неге? Мен ана балдармен тамақ ішіп едім. Кейін ана билерін ашып береді, сен тамақ. Неге сен онымен тамақ ішесің деп, не сен мен балдарымды ашып тастасың деп, аспен кіріп алмын ғой. Сосын енді не істейді, қазір әйелдер бір бірін құшақтап шақтап сүйеді, бір бірін бетінен сүйеді. Сосын енді ауылдың әдебиеті ана жеңгем келді деп ана құшақтайды, мына сосын мыналарды көріп не кинолар көреді қаяқтағы бір. Мен соған көрме ананы деген деп. Біреулер ана сосын керуенге шыққан кезде қарасаң шопылдар бар ана кімдеген ол жаңғылады да не жерде мына күлдіріп отырады да мен кімдіңдер дейдім да жымина ғой деп енді менің қасымда жүргеннен бір не сияқты да бұл неге дейді да ал сөйтіп жүр ананың несіне ал жынған жалғанып кетеді да болды жалғанып кетеді міне осындай қағида тағып алып сақталмағаннан кейін мен өзім жоғалтып алдым ал келді да енді содан кейін маған көрсетті үйдеді мына телефон бар еді трубка жоғалып кетті болды дедім трубтың жоғалды деген сөз енді яғни ата жолдың маусымда жазбасы тоқтайды деген сөз үні тоқтайды бірақ соған дейін мені бірде бір соны солай салыма мен мына недегі астанада ақбұлар дайындадым екі телефонменен ана жайнамаздың үстінде отырып қалай ақпарат алады не қылады соның бәрін сөйтіп ғана келіп мынау тақып алып киім бәрін солай жүретін болып енді қарасам маған олар дұрыс ақпарат алып бере бастады намаздың үстінде алып береді да құранды қойып қой намазыңды оқы намаздың үстінде алып бересің деп жайнамаз сөйтіп алып тұрып сонан кейін барып сосын енді бұларға айттым мен кетуім керек болмайды астанаға баруым керек деп маған алдында келтіре алмай жүрген ғой маған бөлек орда алып беріңдер дедім соның бір бөлме кішкентай несі бар соны екі аққу жабылды да сіне қылып алып берді айына мінгім сонда ісіне 7-8 ай отырып жаздым ғой әрі жалғастырдым ана жоғалтпауым керек қой кейіннен барып енді оны білмеймін ол кезде мына зікір деген бізде қазіргі сол жерде шәкірттердің өзі ешқандай сұңқар емес ешқандай бұл қарауым жоқ бірақ ана неген кезде мен зікір оқыған кезде зікірді зираттың басында оқитын тұғымыз мына мен намаздың кезінде мен 14 аят дұрыс оқып жүрдім да ол кезде ешқандай білмейміз бірақ айтатын ана пәлен зиратқа барған кезде 7 рет оқисың 5 рет оқисың дейді оқыған кезде айтатын ой анау Нұрғисаға анау келіпті ата келіпті шапан жауып кетті бижанға келіпті бүйтіп су бүркіп кетті иә бір қолына бір нені ұстатып кетті деп сөйтіп отыратын да сонда осында бір ақбұлар айтады мыналар кімдер деп бұлар әшейін сарбаз ғой енді ағы болмай қалды бұлардың жүрегін аштыру керек деймін ғой сол таңғалады сонда осылар сөйтіп көре ма дейді иә мынау маңдай көзі ашық деген сол ғой еркектердің тазарса маңдай көзі тез ашылады сөйтіп жүрді да енді сосын олар таңғалады осылар аққу ма дейді да мыналар мынандай да аққу бола ма дейді олар үшін бұлар таңсық болып жүреді міне сөйтіп жүріп осыны келгеннен кейін ана зікір неған кезде бір күні артымда отырып ана аққуым айтады ата мынандай салып отыр мынандай отыр ішінде неде салып жатыр ма деп тексеріп көрсем бәрін сосын күнде кәдімгі зікірге қатыстыратын болдым жұмыстан кейін кешке кел күтіп отырамын зікірге қатыстырамын дерек ала бастадым мен нақты сонан кейін барып осы зікірдің кілті ашылды да міне қазір енді сол зікірге мысалы ол деген хал ғылымы ғой мәшһүр жүсіп атамыз айтқан халдың әлемнің іздеп жүргені осы да қазір
Бүкіл нәрсенің бәрі жүріп көз асуы керек. Ең тағыз артықшылығы сендер, сендердің табандарың ғана жерге жығылғанша, сендерге ақпарат, бірақ ақпаратты Құдайдың салғанын ғана алып береді ол. Басқа артық білмейді. Мысалы сен кімге бижанға бата алып бердің, оны білмейсің. Ол қазір сен қайдан келгенін білмейсің, айналып келгенде ол неден келіп тұр. Кеңістіктен келіп тұр да, алдап тұр бижанды. Осылай жүре берген дұрыс. Жеті атаңдай алып деп, ол бақтанды, көкіректен келіп болды. Сен аруақтар ойлама деген сөз ғой, болды сен жеті атаң көтеріл деген сияқты. Анамын, енді уайым салып қойса, мен уайым салып қойдым, көтерілген жоқ деймін, мен уайымда жүр, қанша еркек қой, қанша дегенмен. Шынымен көтерілмен, қалай көтерілмен, ол жақсы, ана өз жаға бастайды, қарсылық. Иммун оның бәрі. Көрдің бе, ақылдың иммун деген сол. Енді қазір сонда сендердің қазір маңдайларың қасында кез келген ақпарат нақтылап беруге болады да. Мен қазір сол еркектер дайындалмай жүрмін да, маған сол кәдімгі сол мына жастар бар, мынау аға біз үйретуші қарып салам дейтін, олар қаяқтан қырық қайғанша ақыл толу керек оларға. Ол қиын. Ертең бәрі оны аңдиды. Ана ақыл толмаған, әлі қуаттың несі маған тағдыр әлі толық жабылмаған. Енді сен қазір жасың нешеде енді? 43-те. 43-те. Міне көрдің ба, енді саған қазір 6 жылың бар енді. 6 жылдан кейін бітті 49-ы жабылады. Осы қорда сен деген қалуың керек. Ана артқы соңғы нелерің бәрін тазартты. 49 енді болды. Біз білмей қалдық та, біздің көп нәрсені ана уақытылы алмай қалдық мінекей. Сондықтан егер қазір соның өзінде де қазір енді бүкіл ата жолының бар ең үлкен хикмет бізде тұр да, жасырын тұр. Оны мен сұрадым ғой тағы да, осыны қалай неге көрсетпейміз деп та. Неге біз жаңғаны жабып жалдырмаймыз, неге біз ана дауылды тоқтатпаймыз деп барып көрсетті. Соны маған жасатты да көрсетті. Тағылма дауылды тоқтатты, жолда келе жатырмыз, дауыл деген машина шайқап келді, ана атты ақ қойдып, аға сізге намаз оқысын деп келді. Артына барады айттым, қайықтан осы мынандай жер дедім да, машина ішінде оқимын ба дедім. Сөйтіп бір алдында бір балам не деп айтқан, мен мына жерге тоқтап бір не қылайыншы дейді, бір запырап бір жерге тоқтап еді, сөйтсе намаз оқитын жер бар екен. Мен соған шапанымды жиып, зорға дегенде кірдім, соның алдында намаз оқыдым, тап тыныш болған сияқты, құран оқыдым, талаға соған дым жоқ, тым тартыс болып қалды да. Сонда барып түсіндім, мына хикмет жалғаннан екен ғой деп. Көрдің ба? Сүлеймен пайғамбар осында енді оның несі, мысалы соны енді батасын бересің дейді да, мысалы сенде қазір ақбақтылық тұр ма? Ақбақтылықтың кілті сол қазір осы бізде тұр мінекей. Енді сен соған жеттің ба, сен бір ерекше бір қасиетін ашу керек. Ол сенде ғана болады да, басқа ешкімде жоқ. Мен батасын бердім болды, сен әрі қарай соны атқара бересің. Ол қандай? Мысалы қазір бір жынның да түр түрі көп қой, кейбіреуде болады. Өткенде ғана өгіз бір Шымкенттің жігіті келіп, сен сияқты бір дүниелі жігіт екен. Сонда сол енді әйелімен ажырасып кеткен, әйелім дейді қашады менен дейді. Болмайды, үш баламыз бар, қайта қайта бар. Сосын айттым, оны білмеймін, сен қамшыны өтсең, сонда дұрыс болады деп. Соны сөйтіп қайтадан алып қамшы бап қойды. Сол ең соңғы нелінің кезде, бүйтті бұқа сияқты соңынан тұрды аттан, өгізіне. Түсіне қойдым бірден, өзі ана тұрған ақ байқара жіберді. Не дейді, қорқып кетті оның, кәдімгі қалай бүйткен кетіп барады ғой қарай. Сосын дүйі отыра қалды. Ертеңіне енді келгеннен кейін айттым, білесің кеше не істегенімді білмеймін дейді. Сен кеше өгіз болдың дедім мен. Енді сен өгізбен ешкіні бір қораға қамап қойсаң өмір сүре ме десем, жоқ дейді. Енді әйелің ешкі, сен өгіз, сондықтан екеуінің қуаттарын теңелу керек бұны. Сонда ғана семьяның несі болады. Мына малдық қуат дегенде қазіргі жағдайда малдық қуат мына әйел мен еркектердің арасында әртүрлі болып кеткен да. Шақыспайды ғой мысалы. Сиыр мен қой шақса ма? Шақыспайды ғой. Оның қуаттық сәйкес келмейді. Оның бәрі арттырылды болып сен астырылдан не ғой? Мал жаның аман ба дейтін. Сен малдық қуатың соңына әйеліңменен сәйкес келу керек. Міне. Сондай да ғана ол мына адамдар ана үйлесімділік бар, мына айтқанда гармония. Бұны әлем білмейді. Осының бәрі жаңғылым қазір осы ата жолында. Міне. Мен соған қазір осы сендерді осы сұңқарлар әттең осы ағылдың кезінде айтқан айтып қоямын, келемін сұңқарлар болып еді. Мен де не бір шәкірттерім болып еді деп. Ал бірақ қарасаң көбісінде не өткен? Мақтан кіріп кеткен. Бір. Мақтан кірмеген қорқақтық кіріп кеткен. Қаралай қорқады, көлеңкесінен қорқады. Енді ол қорқақтық жоқ, мақтан өзін ұстап жүрген намаз оқушы, олар осы болды дейді да, міне болды. Керек жоқ дейді да. Өйткені ана жалығып кеткен жалықтығы ана қатында жалықтырып жіберген де міне. Мен осының бәрін сұраған кезде маған көрсетті, небір жігіттерді алып кірген екен аруақтар ауылдың басына. Сөйтсе соның бәрін быт-шын шығарып жіберген. Айтып мынандай екен, тағы сұрадым, кім сөз айтып жүрген осы ауылға деп, онда көрсет, онда еркектер ана алтынып жүрген арасында. Осындай болып бәрі дүниемен қоршап алды да, оған енді осы ібілістің қалайда ата жолын құлату керек еді, құлатты енді, құлағанмен де
О, а бізде мына несі қалып қойды. Көрдің бе? Мына үн тұр, білім тұр, білім тұрған кезде енді ешқандай құлатылмайды. Қазір енді масқаптан шығатын әңгіме шығатын пәтуа шығады. Біз атқа жолын қалай да бір не қылуымыз керек, олар оны қайтпайтын түр бар деп айтады. Қайдан қайтады ол? Қазір қайда халық деген мына білімді оқып, соған меңгеріп сұрап тұрып отыр. Біреулер келіп менен хабарласып отыр, сіз Алматыда тұрып, жоқ мен Астанада десем, мен маңдай көз туралы не қылайын, зікірге қалай қатысуға болады дейді да. Көрдің ба? Енді Алматыда қазір бірде бір еркек жоқ та, соны не әр ер оны ойланып, мен бір жігіт бар, іздедім деген бақұлын елі қамшыдаймын, осында келіп қамшы алып кетті тазарып. Сосын бір аққу бар, соған жібердім, сол түсіндіреді, соған бар енді. Әйтпесе бұның бәрі қамшыны ұстадық, өтті, қамшында түртіріп, өзі енді бірақ сол тәсілдермен қалып қойған шығар біздің шәкірттер. Қазір тәсіл бөлде бөлек. Өзгертіп жатыр да. Қазір қарап отырсаң, кейбіреулер арнаулы қамшы тоқтады. Мысалы сен байқам шықпайтын байқаймын ба? Маған қамшы тоқтайды, мен саған дайындап қоямын арнаулы қамшыны тоқ. Оны білдірме. Сол мен алған кезде анау қалай шығып кеткенімді қалады да. Ол қамшыңда өз несі бар ондай. Ал осылардың бәрін сендер меңгеруің керек. Мен өткізуім керек осын, осынау. Мына қазір бір өзім ғана не қылып отырмын да, мына қандарым, ана ұнайған кезде жыланның неше түрлі иісі шығады да, ал өліп қалсаң тамақ пен іше алмайсың. Қызылордаға жинайды, келеді, Алматыдан келеді, анау Оралдан келеді, кеше алып тамақ, ол ненің Россиядан алып келіпті, екі ақ қой деген. Сөйтсе олар не істеген, өздерінде шалбармен жүреді екен, жалаңбас жүреді екен, Қызылордаға келіпті, сол жерден кейін моншаға түсіп, сөйтіп барып сол жерден киінген ғой. Маған айтпаған, қамшылап келіп, алар бөлік. Кейіннен барып айттым ол болды өйткені енді ол аның иісі деген ол деген адам өзін сіңіреді ғой аналар неғып қалатын болды деп енді құларда бір жігіт бар ол өзі екі үш жылдан бері іздендім деп қамшы ұстады енді ол кәдімгі ана неде істейді ішкі істер жиынында істейді оның спортпен әбден шынығып жүрген жігіттер ғой көр дедім он адамнан қамшылағаннан кейін сынақтап неғып не болды десем соңына қарайды жаман өзім қорықтым дейді қолым әлінен қалды әне дедім ол оңай емес мына сырттағы адам а мен қазір жасым алпыста отыз қатынды қасымда жүрмін ғой соған екі мезім қамшылаған кезде алпыс болады деген да отыз адамды қамшылай беремін ол сенің ана күшіңе қарамайды ол ана өрістің қуатына қарайды сен қазір мықтысың бес адамнан кейін құлайсың